Біріңді қазақ, бірің дос. Көрмесең істің бәрі бос. Жастық шақ даналықты қабылдайтын уақыт, кәрілік оны пайдаланатын уақыт. Мен өмір сүру үшін жеймін, ал басқалар жеу үшін өмір сүреді. Қайран тіл, қайран сөз наданға қадірсіз. Бақытты қуып әлекке түспе, ол барлық уақытта өзіңмен бірге. Көргенің мен түсінгеніңе қуана білу табиғаттың үлкен сыйы. Дана болу жеткіліксіз, оны пайдалана білу қажет. Ешкімнің өлгісі келмейді, өлмесе дүниеге сыймайды, сонда да өлмеу арман. Ашумен емес, ақылмен үйрету керек. Жай ғана алға қадам бас, жолдар өздері ашылып шыға келеді. Білім ең маңызды аспап. Табысты болудың ең жақсы жолы істейтін нәрсеңе ғашық болу. Маған достық та, шындық та қымбат, дегенмен әрқашан шындықты бірінші орынға қоямын. Шын білім, әрдайым ақиқат, анық болатын білім. Адамға ақыл керек, іс керек, мінез керек. Надан адамның көзі болғанымен ойы болмайды. Нағыз шынайы достар алма сияқты аса қымбат әрі сирек кездеседі. Жалған достар күзгі жапырақ тәрізді аяқтың астында. Қателікті көзге шұқығанша түзеуге тырысайық. Текті адам кемшілікті өзінен іздейді, ақылсыз өзгеден іздейді.